betasmar, ait vad betasmar. Megle kere malna, sopa yada jarasar. Irkan aitse kirinni, ai min kunge talasar, ai min kunge talasar.
Дамы и господа, на сцене наша легенда Бибигуль Тулегенова. Сегодня мы чествуем уважаемую Бибигуль Ахметовну Тулегенову и преклоняемся перед ее ослепительным талантом. Дамы и господа, именно она подарила радость общения с искусством миллионам слушателей в стране и за рубежом. Именно она королева оперного искусства и звезда мировой оперы Бибигуль Тулегенова! Ваши аплодисменты! Қадірлі қауым, құрметті меймандар, мерейтой иесін құттықтау үшін сахнаға Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Ақтоты Рахметоллақызы Райымқұлованы шақырамыз. Аса қадірлі өнер сүйер қауым. Қазақстан Республикасының елордасы Нұрсұлтан қаласының төрінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз бастамасыменен салынған керемет Астана опера сахнасының төрінде бүгін керемет мереке. Ұлы әнші, аңыз адам Бибигуль Ахметовна Тулегеновнаның бүгін туған күніне арналған шығармашылық кешіменен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Жыл бойы дүние жүзінің түпкір-түпкірінен, елімізден мыңдаған хаттар түсіп жатыр. Енді, Бибигуль Ахметовна, сізді Қазақстан Республикасының президентінің құттықтау, хатыменен таныстыруға рұқсат етіңіз. Қазақстан Республикасының президенті, ҚСРО және Қазақстанның халық әртісі, опера әншісі Бибигуль Ахметқызы Тулегеноваға. Құрметті Бибигуль Ахметқызы, сізді торқалы 90 жасқа толған мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіз қазақ өнерінің асқар шыңына көтеріліп, ұлттық мәдениеттің дамуына зор еңбек сіңірдіңіз. Өзіңіздің табиғи дарыңызбен, әсем даусыңызбен еліміздің бұлбұл әншісіне айналдыңыз. Өнердегі жолыңыз еліміздегі орындаушылық мектептің өркендеуіне жол ашқан жарқын үлгісі саналады. Кейінгі жас өнерпаздарға темір қазықтай жол сілтеп келесіз. Олар сізге қарап бой түзейді. Сізге еліктейді. Халқымыз өзіңізді үлкен өнер иесі ғана емес, танымал қайраткер тұлға ретінде де жақсы біледі және құрметтейді. Тамыры терең, тұғыры биік ұлттық мәдениет, өміршең өнер тұтас еліміздің мерейі әрі мақтанышы. Жасампаз халқымыздың және жас ұрпақтың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіріп, киелі өнерді өрге сүйреп келесіз. Қазақ мәдениетінің кең қанат жайып, көк жиегінің кеңеюіне сіздің қосқан үлесіңіз орасан зор деп білемін. Халықтың махаббаты мен қошеметіне бөленіп жүре беріңіз. Сізге мықты денсаулық, құт береке тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Нұрсұлтан қаласы, Ақорда. Қатар, қадірлі қауым, осы хатта
өзінің жүрек жарды, ыстық, жылы лебіздерін жазып берген Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы Дариға Назарбаеваның да құттықтау хаты бар. Осыны табыстауға рұқсат етіңіз. Өнеріміз биіктен көріне берсін, мәдениетіміз, өнеріміз алға самғай берсін.